Осыдан бір ай бұрын жоғалып кеткен Нұр Отан партиясы экс-депутатының мәйіті табылды. 60 жастағы Нұрлан Сүлейменовті құтқарушылар Қарағанды облысы Нұра ауданындағы өзеннен алып шыққан. Полиция мәйітті қазір сараптамаға кетті. Айта кетейік, 8 сәуірде Мыңбай ауылынан тас суатқа жолға шыққан азамат сол күйі хабарсыз кеткен еді. Арада 2 күн өткен соң марқұмның Mitsubishi Pajero көлігі Нұра өзенінен табылған. Іздестіру жұмыстары тура бір айға жалғасты.